аймақтағы эпидемиологиялық ахуалға тоқталсақ өткен тәулікте облыста коронавирус инфекциясымен мен 24 жағдай тіркелді оның 16-сы қызылорда қаласында аралда 2, қармақшы мен шиелде 3 деректен расталды қазір науқастардың оны инфекциялық жат жатқызылса қалған 14-ті үй жағдайында бақылауға қалынды. Ал республика бойынша көрсеткіші келесіде Нұрсултан қаласы 264, Алматы қаласы 525, Шымкент қаласы 81, Ақмұла облысы 131 жағдай. Ақтөбе облысы 68, Алматы облысы 114, Атырау облысы 66, Шығыс Қазақстан облысы 77, Жамбыл облысы 21, Батыс Қазақстан облысы 98 жағдай. Қарағанды облысы 328, Қостанай облысы 35, Қызылорда облысы 24, Маңғыста облысы 56, Павлодар облысы 97, Солтүстік Қазақстан облысы 14, Түркістан облысы 19 жағдай. Жалпы ел бойынша ауырғандар саны 364 048.